Елордада үлкен теннистен Астана Open турнирінің негізгі кезеңі басталды. Еске салайық, кеше іріктеу ойындар өтті. Бүгін ұлттық теннис орталығында 8 кездесу жоспарланған. Бұл қатарда 2 қазақстандық теннисші бар. Олардың бірі Михаил Кукушкиннің дебюті. Ол жекелесінде португалиялық әлемнің 86-шы ракеткасы Нуну Боржеспен өзара шеберлік байқасады. Ал жұптық кездесуде Қазақстанның бірінші ракеткасы Александр Бублик ресейлік Даниил Голубевпен бірге өнер көрсетеді. Жалпы енді турнир жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Кеше басталды жарыс, алдымен іріктеу ойындары болды. Бүгін енді негізгі кезең болады. Сондықтан жақсы ойындар өтеді деген сенімдемін. Жалпы бұл жарысқа әлемнің 20 елінен астам теннисшілер келді. Олардың арасында Италия, Франция, АҚШ, Аргентина және тағы басқа мемлекеттер бар.